Ассаламу алейкум, қазақ елі. Біз қазір Еңбекші Қазақ ауданы Қайрат ауылының төңірегінде мына шаруа қожалығы бар екен. Өздеріңіз көргендей мына жерді түсіріп алыңызшы. Ор қазып тастаған, қанша гектар жер екені белгісіз. Бүгін аудан әкімімен кездесу болған. Халықтың шағымы түсіп жатыр. Мұнда ТО болу керек, тұқымды құс деп аталатын көрінеді. Халықтың рұқсатынсыз мында жердің бәрін қазып заңсыз өз жерін осылай қоршаған ғой, ор жасап қазып. Енді бұл жерде халықтың ары бері өткен мал түсіп кетіп жатыр екен. Жаңа бір ауыл тұрғыны айтып жатыр, 18 бас жылқысы осындай орға түсіп кетіп шығын келтіріліп жатыр екен осы жекеменшік шаруа қожалықтарына. Соған байланысты осы мәселені ертең күні мәслихат отырысында біз қарастырамыз. Бұндай нәрселерге тыйым салыну керек деп ойлаймын. Оның үстіне ауыл халқы осы жағдай бойынша наразылығын білдірген екен. Осы жердің қожайыны ма, жаңағы арендаторы ма, кейін осы орлардың бәрін көміп кетем деп уәдесін берген, бірақ уәдесінде тұрмаған. Жаңа мен ол кісімен хабарластым. Аты Нұрбол екен, бірақ менімен дұрыстап сөйлеспеді телефонда. Енді ол кісімен әлі де кездесеміз. Осындай орларды қазу негізі дұрыс емес, қоршаған ортаға зиян келтіріледі. Одан кейін осындай орға мысалға ойнап жүрген балашаға не болмаса осы халықтың малы түсіп кетуі әбден ықтимал. Сол себепті осындай нәрселермен біз заңды түрде қарастырып осындай нәрселерге шектеу қоюымыз керекпіз деп ойлаймын.